Еліміздегі ең маңызды мереке тәуелсіздік күнімен өнер жұлдыздары біздің көрермендерді құттықтап ыстық лебіздерін білдірген екен. Ендеше назар аударайық. Құрметті қазақ елі, сіздерді шын жүректен тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміз ұзағынан болсын, еліміз тек қана тыныш болсын, аман болыңыздар, бай болыңыздар, сау болыңыздар. Мерекелеріңіз құтты болсын. Баршаңызды тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ата бабамыздың аңсап келген мерекесі мінекей. Елімізде аманшылық болсын, жұртымыз тыныш болсын, тәуелсіздігіміз ұзағынан болсын, Қазақстан жасасын дейді. Еліміздің ең басты мерекесі тәуелсіздік күні құтты болсын. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, елімізде, жерімізде тыныштық болсын, аман болсын еліміз. Біздің ел бай болсын екен деп тілеймін. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді ұлы тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әрбір шаңырақта қуаныш болсын. Еліміз, жұртымыз, елбасымыз аман болсын. Мереке құтты болсын. Қымбатты қазақстандықтар, достар, бауырлар, сіздерді шын жүректен тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тәуелсіздік деген ол біздің ең бағалы құндылығымыз. Теңдессіз байлығымыз. Біздің барлығымыз бүгін шалқып, жетістіктерге жетіп, шетелге шығып, әртүрлі әркім өзінің ұнатқан кәсібімен айналысып, бейбіт заман шалқыған өмір кешіп жүргеніміздің барлығы да бірінші Алла қалап еді осы тәуелсіздігіміз. Сондықтан да тәуелсіздігіміз баянды болсын, қадірлі отандастарымыз. Барша жұртты еліміздің ең ұлы мерекелерінің бірі тәуелсіздік күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің тәуелсіздігінің тұғыры биіктей берсін, еліміздің мәртебесі өсе берсін, қазақ елі мәңгілік жасай берсін.